Армысыздар, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Зайзира Сламханова. Өскемен мен Семей қалаларында демалыс күндері жолаушылар көлігі қозғалысын шектейді. Мұндай шараларды Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов облыстық мәслихат сессиясында жария етті. Облыстық мәслихаттың 7-ші кезекті сессиясында Шығыс Қазақстан облысы әкімі депутаттар алдында өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы есеп берді. Ол кейбір маңызды сәттерге тоқталды. Бүгінгі таңда маңызды мәселелердің бірі COVID-19 бойынша эпидемиологиялық жағдай. Ситуация находится на моем личном контроле. Жағдай мен жеке бақылауымда. Бірақ алдағы күндердегі жағдай бізді өте маңызды шаралар қабылдауға мәжбүр етеді. Қызыл аймақтағы жағдайға сәйкес сенбі-жексенбі күндері екі қалада, Өскемен және Семей қалаларында көлік қозғалысы шектеледі. Біз бұл өтен қатаң шараларға баруымыз керек. Одан шығудың жолы жоқ. Тек Семей қаласы бойынша барлық жағдайлардың 41% өрте күрделі. Негізгі орындар тойхана, мейрамханалар ерекше бақылауға алынады. Ал күндізгі сағат 12-ден 21-ге дейін біз онда кезекшілікте боламыз. Семей қаласы бойынша жағдай осындай. Семей депутаттары да шетте қалмай, нақты және белсенді жұмыс істеуі керек. Барлығы бар. Дәрігерлер жеткілікті, жабдықтар жеткілікті. Сізбен біздің тәртіп жоқ. Тұрақты бұзушылықтар. Өңір басшысы білім беру тақырыбында қозғады. Бұл үш жаңа мектеп салынуда. Олардың екеуі Семейде. Техникалық және кәсіптік білім беру саласында құзыреттілік орталықтары құрылады. Онда студенттер теориялық білім алып қана қоймай, сонымен қатар қуатты практикалық база алып, оқуды аяқтағаннан кейін бірден жұмысқа орналаса алады. Не нужно думать, что только Америка. Америка мен басқа елдердің әлеуеті бар деп ойлаудың қажеті жоқ. Бізде осындай әлеует бар, бірақ оған мүмкіндік жасау керек. Бүгін біз сіздермен не істейміз? Үш жылдан кейін біздің еліміздегі ең тиімді медицина ретінде Шығыс Қазақстан облысының медицинасы болуы тиіс. Бұл үшін бәрі бар. Егер дәрігердің алдында олардың жабдықтары жоқ деп мәлімдесе, онда бұл бүгінде артта қалған тезис. Енді біз дәрігерлерді жаппай оқытуымыз керек. Және бір айдан екі айға дейін емес, үш жылдан бір жылға дейін. Үш жылдан кейін біз сізбен кездесетінімізге сенімдімін. Бұл осылай болады. Даниал Ахметов Шығыс Қазақстанда іске асырылып жатқан негізгі инфрақұрылымдық жобаларды атап өтті. Өңірдің инвестициялық қоржынында 102 жоба бар. Инфрақұрылымдық маңыздылар: Бұқтырмасы қоймасы арқылы көпір салу, Семейдегі автожол көпірін, ірі қалалардағы айналымға жолдарды реконструкциялау. Коммуналдық саладағы маңызды жобалар: Тұрғысының гидроэлектр станциясын іске қосу және Глубокий кентінде түрік технологиясы бойынша қазандық салу. Ол мемлекеттік жеке серіктестік аясында салынуда. Айта кетейік, мемлекеттік жеке меншік серіктестік негізінде Семейде сергек жүйесінің бейне бақылау камералары орнатылады. Тағы бір бағыт – қазір ауқымды құрылыс жүргізіліп жатқан шекара маңындағы аумақтар мен бұрынғы аудан орталықтарын дамыту болып табылады. Бүгін Семей қаласының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасы басшысының орынбасары Нұржан Ноғайбаев баспасөз мәслихатында қоғамдық көліктердің демалыс және мереке күндері жұмыс істеу тәртібі туралы мәлімдеді. Шығыс Қазақстан облысы бас санитарлық дәрігерінің қаулысы негізінде қала бойынша қоғамдық көлік қозғалысы осы аптаның соңында тоқталатындығы туралы шешім қабылданды. Комиссияның шешіміне байланысты алдымыздағы келе жатқан және одан кейінгі апталардағы демалыс күндері, яғни сенбі, жексенбі күндері және де мейрам, мереке күндері қоғамдық көлік қозғалысы тоқтатылады. Бұл шаралар демалыс күндері халықтың жүріп тұруын азайтып, осылайша вирустың таралу динамикасына бәсеңдетуге өз ықпалын тигізеді деген ойдамыз. Қазіргі уақытта шектеу шараларынан дереу тез арада шығу үшін қарапайым алдын алу шараларын істеу керек. Оның ішінде ең бастысы бұл вакцинация. Ал қарапайым спикер мұндай шаралар қала жасыл аймаққа өткенге дейін сақталатынын атап өтті. Белгілі болғандай, қазіргі уақытта коронавирус инфекциясының таралу қарқыны бойынша семейліктер қызыл аймақта. Соңғы тәулікте вирусты жұқтырған 140 адам анықталды. Жалпы, пандемия басталғаннан бері қалада коронавируспен 10 мыңнан астам науқас дерегі тіркелген. Күлімчәки, Сұңқар Толымхан, Марат Сағымбаев, ТВ6 телеарнасы. Семейде
Өңірде кәсіпкерлік бөлімінің мәліметтері бойынша әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына бағаның шамалы өсуі байқалады. Көбіне көкөністер мен күнбағыс май қымбаттаған. Дүкенге немесе базарға деген әр сапар қала тұрғындарын әбігерге салады. Баға үлкен секіріспен өсіп жатқан сияқты. Бір жыл ішінде картоп құны 15%, көктемде жұмыртқа 13%, дәл солай күнбағыс майы да қымбаттады. Маусымдық өнімдердің бағасы қалай өзгереді? Қалалық кәсіпкерлік бөлімі қызметкерлерінің айтуынша, күнделікті баға мониторингінде 40 қабат пен күнбағыс майының маусымдық өсуі тіркелген. Кәсіпкерлік бөлімі әмбебап сауда нарықтарын қамтитын бағаның күнделікті мониторинг жүргізеді. Яғни бұл 400 сауда кәсіпорны. Ағымдағы жылдың қаңтар айынан бастап, бізде қала депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері мен әкімдік бөлімдері кіретін мониторингтік топ жұмыс істейді. Мониторинг нәтижесінде бір сұрыптыннан жасалған нанға тауарлық белгісі 5 теңге, немесе 5%, сүт өнімдеріне тауарлық белгісі 7-8%-ға дейін аспайды. Басқа әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына сауда маркасы 15%-ді құрайтыны анықталды. Бізде тек көкөніс өсімі бар. Саудада шірік, қабық деген сияқты ұсақ-түйектер болады. Осының кесірінен көкөністер 5%-дық үстеме ақыға ие. Айжан Хасенова сонымен қатар шілдеде қарақұмық, май, сиыр еті, сүт, айран, қант пен тұздың бағасы тұрақты болғанын атап өтті. Макарон өнімдері 1,5%, жұмыртқа 9%, картоп 24%, және күріш 7,7%-ға төмендеген. Бағаның өсуін болдырмау үшін тек ең төменгі сауда белгісін қолдану бойынша 280 меморандум жасалды. Оның үстемақысы 10%-дан аспайды. Сондай-ақ ағымдағы жылдың қарашасынан бастап тұрақтандыру қоры арқылы сату үшін жергілікті ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінен көкөністерді сатып алу жоспарлануда. На межсезонный период 2021-2022 год. 2020-2022 маусым аралық кезеңге 2021 жылдың егінінен жеміс көкөніс өнімдерін Семей қаласы үшін өңірлік тұрақтандыру қорына 3100 тонна көлемде сатып алу жоспарлануда. Оның ішінде картоп 1,5 тонна, өткен жылмен салыстырғанда 50%-ға көп. 40 қабат 450 тонна, сәбіз 400 тонна және пияз 750 тонна. Тұрақтандыру қорының өз пункттері бар екенін бәріміз білеміз. Тұрақтандыру қорының өнімдері сатылатын дүкендер бар. Менің ойымша, өндіріс көлемі қосымша пункттер пайда болса артады. Сонымен қатар біздің қалада апта сайын жәрмеңкелер өткізіліп тұрады. Ауыл шаруашылық жәрмеңкелері Северный сауда логистикалық орталығында және Жоламан көтерме сауда орталығында өткізіледі. Онда өнімдер нарықтан 10-15%-ға төмен сатылады. Зәсір Мақсатқызы, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Семейде жол көлік оқиғалары жиі бола бастады. Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәліметіне сүйенсек, кеше Бостаев-Селевин көшелерінің қиылысында 68 жастағы КамАЗ жүргізушісі ВАЗ маркалы автокөлікпен соқтығысты. Авария нәтижесінде жүргізуші кабинаны қысылып қалып, құтқарушылардың көмегіне зәру болған. Және де осы уақыт аралығында КамАЗға қатысты тағы бір оқиға болды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Полиция қызметкері алыстан өртенген жүк көлігін байқап, бірден әрекет етті. Өрт сөндірушілер оқиға орнынан келгенге дейін патрульдік полиция инспекторы Ролан Мырзаханов пен аға лейтенант Әсет Тілекенов жүк көлігін қауіп жерге апарып, тіркемені түсіріп, өрттің алдын алды. 2021 жылдың тамыз айының 4-ші жұлдызы күні шамамен сағат 11:30-да Шығыс Қазақстан облысы полиция департаменті патрульдік полиция ротасының қызметкерлері полиция капитаны Мырзаханов Ролан мен полиция аға лейтенанты Тілекенов Әсет Семей қаласында автопатрульдеу кезінде Би Боранбай көшесінде КамАЗдың артқы тіркемесі жанып келе жатқанын көріп, жүргізушіні ескертіп, КамАЗ автокөлігін ілестіре алып қаланың шетіне шығып, тіркемесін шешіп, өрт сөндіруге қатысты. Өрт сөндірген кезде ешқандай зардап шеккендер болған жоқ. Аталған көліктің жүргізушісі Қайрашұлы Айдар Мартенов өрттің қайдан келген және өртенгенін көрмегендігін жеткізіп, өртенуден аман алып қалған полиция қызметкерлеріне өзінің алғысын білдірді. Барлық апаттар қауіпсіз аяқталмайды. Жақында Шәкәрім даңғылында ВАЗ 211-0 автокөлігінің 24 жастағы жүргізушісі даңғыл бойымен жүріп, жолды дұрыс емес жерде кесіп өткен 63 жастағы әйел адамды қағып кетті. Зардап шегуші оқиға орында алған жарақаттарынан көз жұмды.
Айта кетейк, аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталып, тергеу жұмыстар жалғасуда. Гүлім Чәкен, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВ-6 телеарнасы. Семейде аса ірі көлемде есірткі тасымалдаумен айналысқан есірткі сатушысы ұсталды. Қарасора 2021 жедел алдын алу іс-шарасын жүргізу барысында жүргізілген жедел іздестіру іс-шараларының нәтижелері бойынша Семей қаласының тұрғыны ұсталды. Одан 1 килограммға жуық қашыш тәркіленді. Полиция бөлімінің бастығы Шалқар Құнанбаевтың айтуынша, жеген тінту кезінде одан жалпы салмағы 946,151 грамм қашыш табылып тәркіленген. Ал полицейлер тінту кезінде оның үйінен тағы 16,172 граммын тапқан. Усталған азамат қамауға алынды, сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296-шы бабы, есірткі заттарын сату, аса ірі көлемде заңсыз сақтау, 7 жылға дейінгі бас бостандығынан айыруды қарастырады. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше.